Исәмсез эфирда Баулы телевидениесы студияда Индира Сайфуллина. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген сезнең игътибарыгызга якташлар һәм музыкаль бүләк тапшыруларын тәкъдим итәбез. Җиргә тагын язлар килде. Язлар белән бергә җиңү көне дә ел саен сугыш чоры балаларының күңел хатирәләрен яңартып кабатланып тора. Сугыш чоры балаларының яше дә хәзер 80-нән үсте. Илебез күген кара сүрем каплаган көн ветераннар күңелендә мәңгелеккә онытылмаслык булып сакланып кала. Бүгенге якташлар тапшыруы геройлары да сугыш чоры балалары. Баулы халкына яхшы таныш шәһәрнең пошатлы гражданины, узак еллар судья булып хезмәт куйган Мохтар Авзалов та сугыш чоры баласы. Ул да яшьтәшләре кебек кечкенәдән тормыш арбасына җигелгән. Тумышы белән Калинин районы, хәзерге Актаныш районы Имәнле авылыннан. Хәзер инде туып үскән авылы күптәннән юк. Туып үскән авылы үзәннәрендә аунап тегәрәп йөрегән, елга күлләреннән балык тоткан чаклары әллә кайда еракларда калган инде. Мохтар ага Бөек Ватан сугышы башланган көн бүгенгедәй хәтеремдә уйылып калды ди. Ул вакытта аңа 6 яшьтә тулмаган була. Бөек Ватан сугышы чыккан көнне мен бүгенге көнне бүгенге сыманта исемдә ул минем. Безнең авыл да телефон да юк, электр уты да юк. Ат чабучы килде, ат катланган җайда килде дә. Шул ук вакытта повесткалар өләшеп чыкты. Военкоматка чакырып, сугышка китәсе кешеләрне. Ул шул повестка минем әтигә дә эләкте инде. Аннан соң минем истә калган әти кайткачтын шул хәтле күзгә ташлана шунса әле ишканлык. Қойарада повестка язғаннар, қойарада ат чабушы келіп жеткен. Шул моментта оқ түйеліп военкоматқа кеттілер. Военкомат біздің ауылдан 20 километр. Кешке әйленіп та қайттылар. Әтінің үйде тупсада отырғанын сөйлешіп, спокойно сөйлешіп отырғаны көз алдымда. Аннан икенче көнне иртән уянсам, таң атып килә, тәрәзәгә карыйм, урамда халык сөйләшә. Бу булды инде безнең әтиләр сугышка китәләр. Мин тәрәзәдә менә ул караңгы томан шикелле сыман тыелды инде менә минем бөтен сугыш вакытларым менә шуның аркасында һәм бөтенләй гел караңгы томан менә шулай ямсыз вакытлар булып күз алдына китте. Гаилә өчен авыр вакытлар җитә. Әниләре Кәшифә, әтиләре сугышка киткәндә авырлы булып кала. Тиздән Мохтар белән Мөдәрис янына тагын кечкенә кыз бала дөньяга аваз сала. Шул вакытта Мохтар аганың әнисенең сеңлесе Рәхиле дә алар янына ике кечкенә баласы белән күченеп кайта. Менә шул вакытта мин бала караучыга әйләндем. Чөнки әни көнне-төнне фермада караң иртүк китә, көннең буе эштә соңга калып кына кайта, кайту белән киткән шимал үзенең малларын карап китә, аннан кайткачтан сыер сау дидем ул чагында. Шундый авыр хәлләр инде, шундый авыр хәлләр шундый. Менә мин шаярып, мен шулай ничек булса да әйтәм инде, минем трудовой стаж шулай булгачтан, менә шушы 41-нче елның ноябрьләреннән уже башлана инде. Мин бала караучы, күз алдымда ул эш малай шаяралар, әзрәк җөри башлагандар инде, ә сеңлем әле яңа гына үсеп китте, шылана бит инде ятас. Көннең буе әни юк. Мин аны карыйм да кашаганда баланы селкеткән килеш үзем дә йоклап китәм дә, үзем дә җылап җибәрәм анда. Менә шулай торып сугыш еллары башланды. Авыр булды инде ул, бер кемгә дә җиңел булмады. Ну безнең шунсы ни, әнинең тырышлыгы аркасында без ул безне ач итмәде.
Узакламый мектеп пусағасын отлап кирир вақыт жиде. Дефтер, калем, уку асвеплері болмай. Мектепке укура киргестін. Дефтер, карандаш деген нәрсе, бір нәрсе де йоқ. Китапларыны дертіп берелер де бізді китап битлерін. Көмірні өзіміз біл алып кіребіз. Ондан соң енді екінші-үшінші классларға жеткенде ит шымырты деген өсімлік бар. Шуннан біз қара жазадырық, шуның біле жазадырық. Міне мен өзім 4-ші алифа деген әйбірні көрші ауылға 5-ші классқа жүріп оқи башлағаштын шундағына ішіттім. Мектепте оқығанда Мұхтар аға ештештері білен каникул сайын колхозда қызмет қоялар. Бірінші іш пішенді иған уақытта, пішенді ерге атыны конюхлар жегіп бере. Бұл 12 ешілер болғандыр енді, сонда колхоз ішінде шылы башладық енді. Бізден соңғылар 20-30 ешілер, мен 35-ші ілгі бет енді. 30 ешілерге, ләріні қазір олар пішен ташыдыры, оларға түйерге қошқаштын. Бізді олар да өратмайлар. Йораты бітірмейінде, біз піше, мұны дәбіз, отыны жегіп берелер, қойтып неткестін, конюхлар ғатожы ортығыш. Оларға бізге отыны жегіп берек керек, қойтқаштын, біздің бұй жетмей. Шулай тұрып, өсіміне шығып кеткен шыға қатылы каникул вағытларында колхозда шыладығында. Ең қызғанышы шул, мұны ертеге оқырға орам деген күні, бір күн жол етесі келедірі. Шул күнні бригадир келіп кіре, опайым шығынды дей. Ертеге бірінші сентябр бетенді, оқырға кіре керек, бүгін жол. Опайым шығынды. Әне тұңынап тұра дайынды. Әй, олым шығынды. Мұхтар ағының әтесі қабарсыз жоғалды деген қабар 1942 жылының февраль айында келе. Суғыш біткен күні, мұна бүгін бұлыт дұрақ болып тұра бейді. Мұна шуңа шоған бұлыт дұрақ күн, қоядыр бір сағат 11-лер тересінде отқа отланған кіші келді де, суғыш бітті деп әйләніп, ұрамына әйләніп шықты. Ауылда біргіне ұлы кіші де йоқ, бала шағадан башқа. Бүтін кіші де үште. Колхоз председателі де қоядыр кеткені, оны оқытушыға ол қабарыны кетірді де. Оқытушы тезгіне біздің балаларыны жиды де. 60 үртілі ауыл енді бір ұрам. Шында 2 мәртебе демонстрик флаглар көтеріп, 2 мәртебе ұрап шығып демонстрация садық біз. Парадта ерген? Айы, мұна шул қатылы. Мұна шул бүтін есім дайынды, ол сүйініш қабар бетінді. Шул айтып, мен соғышының башлаған күнін де білем әлі, жиңі күнні келгенін де білем. Мұхтар Авзаловның тұрмыш іптеші Венера ханымда соғыш жүрі баласы. Ол баулының Ақбуға ауылының. Бәләке шақларымның есімді айы шушы бәдінесі үші қалында еріп үштігінді. Роза Халекіні баш Врашиды районныққа. Аның балалары да шошындарын әташ бәдінесінің әлімінәгені ұлтшығы бейінді біт. Шошының тияқ башында оларының квартирлары едейінді біз шоларының балалары бәбірге ойнақ өстік. Инәке де, инәкенің сүнгісі де шош бәдінесі де әшіләділер енді. Соғыс жылларында бұл бәдінесі госпитал болды. Инглес ұрамында 22-ші жұртта біз тұра едік. Ұрамға бәләке самолеттар түшәдірі, қазаннан кетірәлері, неден солдатлар тірілі бітсін үшін бұл баниса кетірәлері, госпитал болды. Соғыштың ішік башланған ішімді әтуіл, мен бетін жерләген бұн. Міне өледі, мені картискада түшіріп бұғанлар. Аннан әлік бет бала шағалар біле бек, оналар қабар бермейлер етігі. Үш сүңіл жиылышы білағанлары қатырды. Инәкенің сүңілісін 42-ші мен 43-ші жылларын қабар кеткен. Бір балалы қатынларына соғышқа олалар екен деп, балаларын жетімға берелер екен деп, районға бір бөлшілік келген енді. Шу оларын ұзатып жіберген үш ақымына ешімді. Менің сүңілігі 4 ерші еді.
олар Байкала киттеләр вербовация итеп менә. И олар уже 4-нче класста укыганда гына кайттылар. Әткенең ничек сугышка киткәнен мин белмим дә ул. Әйтәм бит, нидер карточкада бар, менә үлә дип мин карточка төшереп алайық дип карточка төшергәннәр. Сез чирләп яткансыз инде шулаймы? Мин чирләп калганмын. Сугыш биткән көнне Венера апа бик яхшы хәтерлим ди. Шатлыклы да шул ук вакытта сагышлы да көнне исенә төшереп. Сугыш биткән көнне бик яхшы хәтерлим менә. Без базлар тота идек. Мен бит инде 36 елда неде беренче октябрьда туганмын, мине 7 яшта мәктәпкә алмаганнар. 8 яшым тулганда 44 елда гына мәктәпкә беренче класска алганнар. Козлар асыр идек. Мен гел козлар белән мәктәптән козлар чыгып китә, алар белән чыгып китәм, чык юш әле неде. Мине уятмаганнар. Козлар тавышы да юк. Уянып киттем, кыялдының ишеге ачык. Кояшлы матур көн, бер койда бер нине тавыш юк. Ишек урамга чыктым, бер бала йөгерә. Әйдә идарага, идара менә монда, Первомайск урамында, әле остановка бар, шул җирдә иде. Төшеп киттек. Мин как раз килеп кергәндә, Роза Халиковна җырлайдыр. Сезне тәбрик итәм. Бойлы шатлык белән дип. Нашыл менен иште. Аннан инде Акба дип атала иде бит бу авыл. Тау инде 2 бина бар иде. Шул 2 бинада инде 4 класс. Беренче, икенче класс бергә укый, икенче бинада 3-нче, 4-нче класс укый. И аның кырында бар иде колхозның столовая. Жайкына теге мәктәп булмагач, ясли буладыр янда. Безнең бит нәләргә бүлеп бирәләр иде колхоз эшендә. Фәлән хәтлек урынга. Анда инде башта апа йөрде, аннан тик мин олырак була башлагачтын. Күлтә бабы бәйләп булса да торысыңдай казларды су буенда бит инде шуның әки урак урганда күлтә бабы бәйләргә иде. Аннан укыган вакытта бер елны чыкты кукуруз чәчү. Тау башында колхозның жері бетінде. И неде бау бейлеп, һәр ұзын арқан, һәр бір нейіне, мұнар лайтыр бау тейнеп, шул жерлерге біз түртіп ерейбіз кукуруз ұрлықларын. Мұна ансы істі. Аннан 4 класны мұнда бітірдік енді. 4-ші класта экзамен бердік. Орыс тілінен де, арифметикадан да. И аннан китаплар алу битинде ул вакытта юк, акча юк. Инаки мендерләргә алыштырып, нидән китаплар алып кайтканы инде ютазыдан, базардан барып, мендерләрне алып китеп, китаплар алып кайтканы хәзер китапларны мөхтәшәгә биреп калдырырга кирәк. Киләсе ел бирәсебез килмәй, укытучы безне чыгармай. Пока китапларын бермесе, укытучы чыгармай. Инаки ул вакытта эшлидер инде нидә. Больницадан китте. Мәктәптә уборшысы булып, төнге сәгать 2-дә барып мәктәпне ябадыр. Нидә бораннар, бетен постоян бораннар. Төткенең 2-нче малае кайтты инде танкес булып эшләгән, шул танкес шлемын аңарга биргән иде, шуны киеп барадыр. Эй, бәт җылы җиңел дип йөридер. Ул шуны да алар истә калган. Аннан 5-нче класска баулыга йөри башладык инде. Җәяу. Кыш көне дә нидер узып китеп, сәгать 11-дә чыгып китәбез. Нидер урам буенча инде исполкомда эшләде бит Шарафутдин улицы. Алар иң кырыйда башса, иңнең тиягында, урамның тиягында торалар, без бу якта иң кыры иде инде. Бүтән Иоанна колхоз кыр башланадыр. Хәзер Баулыга барып итергә кирәк. Кемдә нинди аяк киеме, шабатамы, нәрсә кирәк. Аннан 5-нче класста укыган вакытта гараж артында бит китә таулар, исергәпнең генә якында. Шунда басуга безне карттарга алып киттеләр. Атка утыртып алып киттеләр.
А хоть кан ним да это уголь не только куллар видно биелелер шланган из истеинде, но жунда олдлар инде киселер крак блен корне абис повикларне ирибас. Мне жунди балалар нуда шлерге кши был магандар инде теги аурра шлерда аурлар шли битинде, сугаш бит кшилер на крда битинде, гел хатан кзлар на исан квалд дегенде. Шлайтер нашлар исте колган инде. Ошарға жоқ. Апа кәлжімеге барайын, мен бәлі керек баласым кәлжімеге жиярға бармадым. Бір еліңіз жидық бошақ. Кептірдік, юдық. Кішілеттік алданырақ шылағанлар бұрынлары қанап сүрлей бастадылар. Ишімде мұна шының қолындық бұдай. Дендейден піші башымнан сібіріп, шағырып төктік. Ошарға үлгірмедік. Бүтін урамдағы кішілер ерділер кафузын ұстылда ойна, деда палын питания Англия бере башылаған еді ол вақытта. Шыннан біз шерлемей шық алдық. Урамнан біз ғына шерлемедік. Шушы мұна инглиш. Ояғына киерге ояқ киімі болмауда өзегіне өткен қызшықның. Гіл көтермәлі шавата киіп үрірге тұры келе оңа. Бары тек 6-шы сыныфта оқығанда ояғы жылы кирзылы ботинка көрем. Қазір 6-шы класта оқығанда теге бұрыны келді. Мен аңда да бітәлі теге ауыл халқын теге шылаған кішілер енді күртәсілері келмей. Мен әкен ешіктір кирзылы ботинка алып берді. Вот хазри меня брнинди уход югало, а я кимне. У анинди без кадерлепкне, теги балак майеблем, а майласан сукер мейкенди вече. Трп иплеп иплеп кне ири безинде. Алтанчикла стоком да бречитапкам да кирки. Деминди батинку кир, кирзе батинку модно туфли вендаки метрак балдинде. Тек нинди генә авырлыклар күрмәсеннәр Баулының хөрмәтле кешеләре Мохтар ага белән Венера апа тормышта үз юлларын табып, зур уңышларга ирешеп, барына шөкер итеп, салмак кына гомер кызларыннан атлыйлар. В обществе с ограниченной ответственностью в Уралстройнефт требуется наладчик сварочного оборудования на базе Lincoln Electric. Вахтовый метод 8-917-231-6581. Сіз эфирда сізнің тәбірекле оқатларығыздан зілген құтлаулар программасы. Бірінші тәбірекле оқаты 60 ешлік юбилейлар оңайыннан язылған. 11 май күнні біздің қадірлі обыларыбыз, егзек туғанларыбыз, Сәйет Гәрәев, Мәсғұт хан Мәхмұт Нұрғали ұларының 60 ешлік көркем юбилейлары. Шушы көркем бейрәмләрі білен біз оларыны шын үректен қойнар құтлыйбыз. Сізні бейрәміңіз білен құтлап, ең изге, яқты, матур тілекләрігізіне юллыйбыз. Күшлі рухлы хам кішілікле, юмарт хам ердемшел, бәхетлі хам сәләмәт болығыз. Туар таңнарығыз тыныш, ғымырләрігіз бәхетлі болып өтсен. Тұрмышыбызға ем істеп, ауырмай қойғы қасырет көрмей, нықлы тазалық білән мол тұрмышта ешеуігізіні тіләп қалабыз. Көкірек сүтін бізге әнкей, бүлгендір тигес итеп, қадірін білей ғымырләрінің кете ол бик тез өтеп, тол шыбықта бик тез сына, елғыз, язмыш жилінен, бірге болсақ, берешмәбіз, мүмкінлік бет берілген. Сынауларға сығылмайық біз, бүгілмек біз жиллерді, мәңгі насып болсын бізге, біз туғаннар дейерге. Бұ ғымырлар ескен жиллер кібік, сезілмеше өтіп кетелер, ғымыр юлларында бәхіт тіліп, гіл елмайсын яқты ертелер. Жон рәхәті берсін Құдай сізге, тән сихәті берсін ғымырге. Насып болсын әлі ұзақ еллар, біргелешіп жерді ешерге. Еңізгі тілеклер білен Салимовлар, Юлаевлар, Мұғиновлар ғойлелері сізіні тәбірек еткенлер. We'll be right back.
мырзая шешек ата бір уақытына. Кышлар үтіп, язлар қойта бір уақытына. Күкіреп шешек атқан шоқлар бір уақытына. Ешлік уақыт, матур уақыт бір уақытына. Ярсу ташқын дебік шоқлар бір уақытына. Бір уақытына. Балалар өстірген шоқлар бір уақытына. Панақлар яңарқан шоқлар бір уақытына. Күкірекілерден құшлар ұша бір уақытына. Зұр тұрмышлар құшқан шоқлар бір уақытына. Алма кебік матур шоқлар бір уақытына. Бір уақытына. Сүйір шоқлар, сүйілір шоқлар бір уақытына. Имен кебік таза шоқлар бір уақытына. Имірлеріні үзер шоқлар бір уақытына. Яңайыплар, ер шоқлар бір уақытына. Кішілерге керек шоқлар бір уақытына. Бір уақытына. Бізнің бұлай көрішулер бір уақытына. Қунақларға ерішулер бір уақытына. Өмір өте бүгін ешік бір уақытына. Матур ешік біліп ешік бір уақытына. Язмышларға язған уақыт бір уақытына. Бір уақытына. Өмір өте бүгін ешік бір уақытына. Матур ешік біліп ешік бір уақытына. Язмышларға язған уақыт бір уақытына. Бір уақытына. Бір уақытына. Бір уақытына. Құрметлі достар, құтлаулар тапшыруын олға таба дәуам етебіз. 11 май Баулы районының Татарқанза ауылында туып өскен тұрмыш іптәшім әтиебіз Сәйдгәреев Мәсғұт Нұрғали ұлының 60 яшлік ұлы юбилейі. Қадірлі әтиебіз, шушындай зур һәм яқты бәйрәмнең көнендә біз сиңа ихлас құтлауларыбызны жеткіріп қалабыз. Қадірлі кішебіз, сиңа булган тілекләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында тормыш юлларын иминлекте, сау сәламәт булып бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын иде. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, әниебез белән хәерле, тыныч, мул тормышта гомер итәргә насыйп булсын сиңа. Синең кебек сабыр, миһербанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таянычыбыз да, ышанычыбыз да, яклаучыбыз һәм саклаучыбыз да. Үстердең кеше иттең, барыбызда мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Әтиебез, безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барган. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Яшә әле бер дә бирешмичә.
бош имеше қырыс жиллерге. Еше жерде йозғы гүллер болып, тірек болып бізні иңнерге. Еңізгі тілеклер білен тұрмыш иптешін Әлфие, ұлың Айдар, қызың Милеуша, кеуің Евгений, ұнықларың Максим, Юлия. Шулай оқ, йоқын туғаныбыз Сәйдгәреев Мәхмүт Нұрғали ұлында 60 яшлік юбилейі білен құтлап қалабыз деп язалар қуат авторлары. Құрметлі юбилярлар, бейремнеріңіз құтлы болсын. Біз де сіздің яқыннарыңыздың ізгі тілеклеріне шын көңілден қошылабыз. Yazmış işe 16 bugün 60 Tiz okula tırmış kitabı Dige yaşlıklarının Anılay biz kaderlerin Şu kitapta uzgaş ortanı Ларга итсе де, ғымер язмышларын, туғандары менен жанында. Әйіске сүретте, шоқ кешкіне малай, йылмая әнісі янында. Әйлерінің еш шағында Ез атмыш жиді затына Балып садулашымай Жиктен мені капот Астына Тик сағынамын хаман Алма жуар ата Шапқанын идел ярымнан Айларға илсе де Ғымер язмышларым Туғанларын Әнкейлер
Құрметлі телевизор қараушылар, эфиріміз вақыты ұзағына яқынлашты. Юал, бейрем күндеріңіз именлікті өтсін. Сау болыңыз.